Жер бөлуде әділдік маңызды. Өткен жылы Ақсу ауданына қарасты Матай ауылы тұрғындары тарапынан ауыл шаруашылығы мақсатындағы жерлерді бөлу бойынша өткен конкурс қорытындысына наразылық туындаған еді. Дәл осындай келеңсіздік Ескелді ауданындағы Қайнарлы елді мекен тұрғындары арасында да орын алды. Облыстық жер қатынастары басқармасы арыз шағымдар негізінде арнайы тексеру жұмыстарын жүргізді. Қорытындысында арасында да жер бөлу үрдісінде заңсыздықтарға жол берілгені анықталған, конкурс нәтижелері өз күшін жойды. Бұл туралы журналистерге жер қатынастары басқармасының басшысы Ермек Апеков айтты. Жалпы жер бөлу үстінде заңсыздықтар жиі орын алады. Оларды болдырмау мақсатында қазір бұл үрдіс цифрландырылып жатыр. Заң бойынша жер атты жаңа жүйе енгізілмек. Бұл пилоттық жоба. Әзірге республика бойынша тек Жетісу облысында қолға алынды. Аясында Сарқан ауданында жер конкурсын өткізу жоспарда. Ерекшелігі бұл конкурс барысына жергілікті атқарушы органдардың өкілдері қатыстырылмайды. Бөлінетін жер аумағында кемінде 5 жыл тұрған жергілікті азаматтар қатысуға құқылы. Әрі кәсібін жаңа бастағандарға мүмкіндік көп. Жер бойынша заң бағдарламасы менен конкурсқа қатысушы азаматтардың кіретін жаңында өздерінің сайты болады. Ол сайт қазір қаржы министрлігі менен қазір бағдарлама әзірленіп жүргізіліп жатыр. Ол бағдарлама осы 42 айының аяғына дейін аяқталып болады. Конкурсқа қатысу үшін тек қана өзінің электрондық қолтаңбасыменен келеді де, лотты таңдайды. Лотты таңдағаннан кейін сол электрондық қолтаңбасымен растағаннан кейін сол конкурсқа қатысушы болып табылатын болады.